Құрметті қазақстандықтар, 30 жыл бойы шалдың бұсылаған бос сөзі халықты әбден қорлап өтті. Бай елдің халқын қайыршыға айналдырып, өзі 200 миллиард долларды ұрлаған жауыз шалды түрмеге отырғызу керек. Ол қара басының пайдасы үшін Қазақстанды сатып жіберді. Біздің ата-бабаларымыздың жерімізді пайдағы жоқ, жаман шалға аманат деп қорғаған жоқ. Заң, әділет, бостандық деген сөздерді ұлтымыз ұмытты. Сот, сот емес, сор болды. Халық тоналды, намыс тапталды. Ал биліктегілер біздің ақшамызды ұрлап, мәз боп сайрандап жүр. Өңкей арамтамақ тас бауырлар халық зарына ешқашан құлақ салмас. Арыста болған оқиға осыған дәлел. Қытайлардың қаптап келіп, қазақ елінде қожа болып жүргендері сол жалмауыз шал мен жауыз биліктің кесірі. Қазақтар, енді жату жарамас. Келешекті ойламау түбімізге жетер. Алаңсыз аузымызды ашып жүре берсек, жерімізден құрғаламыз. Ешкімге бағынбаған ер жүрек, қайсар қазаққа құл болу лайық емес. Ораған шал алдында қалтырап күн өткізу жарамас. Шал, кет! Алға, қазақтар!